Қарағандылық құтқарушылар биылғы жылдың 4 айында 1200-ге жуық адамды құтқарып қалды. Облыстағы 2000-дай маман қысы жазы тынымсыз от пен суға түсіп адам жанына араша болады. Азаматтық қорғау органдары құрылғалы бері 11 өрт сөндірушінің өзі қызыл жалын құрсауында қалып қаза тапқан. Бүгін халықаралық өрт сөндірушілер күні қарсаңында ерлігімен көзге түскендер марапатталып, қатарға жаңа қосылғандар ант қабылдады. Қолқойымызда Aybatır Yerlanoğlu'nun өрт сөндіруші болып жұмыс істей бастағанда бүгін 5 ай болды. Жасы 20-ға енді келген жігіт салаға жүрек қалауымен келгенін айтады. Бүгін салтанатты түрде ант қабылдаған ол енді антқа адал сертке берік боламын деп бекініп тұр. Жарты жылда бір сыпыра құтқару жұмыстарына да шығып үлгерген. Өмір бойына бір рет ант қабылдайды. Сол бүгін сол ант бізге бұйырып тұр екен қабылдау. Біз бір подъезда 20 адам түнде құтқарғанбыз. Біз барған кезде горение подъезд, щиток, электричество, счетчиктер тұрды. Сол жанып жатқан кезде сіз бізге сразу команда түсті. Аппараттарға қосылыңдар деген, аппаратқа қосылып, адамдар шығарыңдар деді. Біз сразу сол жанып жатқан оттың ішіне кіріп, жан адамдарды терезеден және де есіктен паузымен шығардық. Айбатыр сынды салаға алғаш келіп, алайда бүгін тіс қаққан мамаңғай айналғандар да жеткілікті. Олардың бір сыпырасының бүгін шені жоғарылады, төсбелгі алды. Солардың бірі Ілияс Ағыбаев. Ол төтенше жағдайдағы ерлігі үшін деген төсбелгімен наградталған. Қорғаныс саласында 10 жыл жұмыс істеп келе жатқан Ілияс бірнеше мәрте жоғары қабаттардағы күрделі өртті ауыздықтау жұмыстарына қатысқан. Өзінің қырағылығы мен шеберлігінің арқасында 8-ші қабатта жанып жатқан пәтердің ішінде қалып қойған 2005 жылғы жеткіншекті аман алып қалған. Пожар произошел рано утром. Ол өрт таңертең сағат 8-дер шамасында болды. Сол күні түнімен дала өртін сөндіріп енді келіп жатқанбыз. Есімде қалған себебі өзімнің киімімде малмандай су болып тұрған. Рация арқылы пәтерде адам болуы мүмкін деді. Терезеден қара түтін будақтап жатыр екен. Темір есікті бұзып кіріп, өртеніп жатқан ортаңғы бөлмеден өтіп барып баланы көрпеге орап алып шықтым. Бұл негізгі күнделікті жұмыстың бірі. Оны ерлік деп есептемеймін де. Айта кету керек, елдегі ең ірі өрт сөндіру гарнизоны осы Қарағанды облысында. Құтқарушылар жыл сайын 11 мыңнан астам құтқару жұмыстарын орындайды. Облыста 2 мыңға жуық құтқарушы, 50-ден астам авариялық құтқару бөлімшесі бар. Мамандар аптасына кемі 300-ден астам жедел құтқару жұмыстарына шығып тұрады. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды, хабар 24.